Hey, сәлем достар, сенбірге мен ұлған қалам. Достар, бүгін біз Майнкрафтың жаңа обновление туралы айтатын боламыз. Я, достар, Майнкрафттан жаңа снапшот шыққан болатын. Майнкрафт 21v08b. Короче, міне, осындай снапшот шықты Майнкрафтта. Қазір біз достар сол снапшотты көретін боламыз, сол снапшотты зерттейтін боламыз. Егер достар мен бірдіне білмесем, комментария жазып көмектесіп кетіңіздер. Ал давайте сұра видеомызға кеттік. Лайктарыңызды басыңыздар, атына тіркеліңіздер. Кеттік. Ал достар, біз Майнкрафтқа кірдік, көріп тұрғаныңыздай, міне достар, осындай обновление болды. Я, достар, көріп тұрғаныңыздай, көп рудалардың текстурасы ауысып кетті. Я, достар, бұл жақсы ма, жаман ба, ол жағын біз дұрыс білмейміз, бірақ көріп тұрғаныңыздай, алмазный блок, алмазный руданың руда осындай өкіп кетті енді текстурасы. Мынау дейтін достар, редстоун, редстоун екі түрі пайда болды, нағараңыздар, яғни біреуі қара, біреуі ақ. Екеуі де бірдей редстоун, просто текстуралары әртүрлі. Бұл дейтін жердің астында кездесетін редстоундардың текстурасы осындай болады. Міне, алмаз дейді тоже осындай. Міне достар, сонымен қатар алмаздың простой түрі де бар достар, қараңыздар. Міне, яғни қара түрі бар, ақ түрі бар, екі түрі бар әрбір руданың. Яғни бұл дейтін ең астында кездескен кезде осындай олар қара түсті текстуралар осындай қара болады. Білмеймін достар, дұрыс айтып отыр ма, дұрыс айтып отқан жоқпын ба, мен бірінші рет зерттеп отырмын. Сол себепті егер де бірдеңе қателесіп отырсам достар, сіздер комментария жазып дұрыстай аласыздар мені. Сонымен қатар міне бізде мында медный руда бар, мына каменный уголь достар, бұл дейтін железо достар. Қараңыздар достар, железный руданың текстурасын неғылдыр жеген, қараңыздар, уродство ғой достар, бұл онша емес реально. Баяғы текстура жақсы еді достар, қараңыздар қандай қылдыр жіберген. Бұл достар железный руда, железный руда. Мен қарайыншы достар, железный руда бар ма мында? Жоқ мында достар, мында железный руда жоқ реально, оның текстурасын ауыстырып жіберіпті. Сонымен қатар достар, бұл блоктардың бәрін білетін шығарсыздар, бұл блоктардың бәріне біз уже обзор жасаған болатынбыз достар. Егер де менің каналымды көрмеген болсаңыздар, төменде түсіп қарап кетіңіздер, менде уже болды 1.7-ге снапшоттардың обзор, бұлардың бәрін мен уже обзорға айтқан болатынмын, сол себепті бүгін қайталамаймын достар. Сонымен қатар мынандай да блоктар пайда болыпты, резной полированный чернит дейді. Бұларды тоже біз дейтін декорация ретінде қолданатын шығармыз да көбінесе да. Ступеньки дейді, міне қараңыздар, мынандай блоктар пайда болды. Я, бұлардың бәрі туралы айтуға болады алдағы уақыттарда. Міне қараңыздар, еще мындай блоктар пайда болды. Мынау дейтін достар, алтын блоктар, яғни алтын рудалар мындай болып кетті. Білмеймін достар, не болып кеткенін, неге мынандай текстурасын ауыстырып тастаған, мен әлі түсінбедім. Сонымен қатар достар, міне мынандай блоктар да шықты. Deep slate дейтін, deep slate, яғни бұл дейтін шахтың ең төменінде кездестіруге болады достар. Бұларды біз дейтін добавить етіп көрейік боламыз. Қазір добавить етіп көрейік, қандай дыбыстары қандай екенін қазір көреміз. Оп, так, олардың дыбыстары жоқ достар, естіп жатсыздар ма? Бұлардың дыбыстарын әлі жасамаған, алдағы уақытта жасайтын шығар деп ойлаймын. Наразы, мыналардың дыбыстары жоқ. Мынаның дыбысы бар, мынаның дыбысы жоқ. Көріпсіз достар, әлі дұрыс жасамаған бұл снапшоттарды, алдағы уақытта дұрыстайтын шығар деп ойлаймын. Давайте біз дейтін сонымен қатар камнерез арқылы бұл бағанағы тапқан заттардан неше түрлі декоративный заттар жасауға болатынын көріп отырмық. Міне қараңыздар, камнорезге қоясыздар, мынаны печкеге емес, бұны камнорезге қойып неше түрлі декоративный ступенькалар жасауға болады, забор жасауға болады, полублоктар, в общем міне осындай заттар. Сонымен қатар достар, Майнкрафтта міне осындай гүлдер пайда болды. Бұл гүлдер туралы мен баяғыда естіген болатынмын. Бұл гүлдерден көріп тұрғаныңыздай мынандай частичкалар шығады, қараңыздар, осындай бір не мынау достар, аш бірдеңелер шығып жатыр да олардан. Міне оларды это шахтада көретін боламыз. Шахтада бұлар өте әдемі болып тұратын болады. Қазір енді мен просто так былай шығарып қойдым, қатты әдемі емес болып тұр да достар да, бірақ шахтада бұл күшті болып тұрады. Сонымен қатар мынандай шөптер пайда болды, көріп тұрғаныңыздай. Бұның үстіне тұратын болсаңыздар, бұл құлап кетеді, қараңыздар достар, көріпсіздер, құлап кетеді. О, о, құлап кетесіздер. Мынандай шөптер пайда болды, көріп тұрғаныңыздай. Бұлардың үстінен тоже жүруге болады, бұлардың сөз жүрсендім болмайды. И тағы да достар, көптеген заттар қосты жалпы негізінде, бірақ мен дейтін достар, олардың бәрін әлі зерттеп үлгерген жоқпын достар. Тек қазір естіп жатырмын мынандай обновление шыққанын. Неге жалпы кеше шықты бұл обновление. В общем, көреміз достар. Қазір енді мен дейтін достар, қап етем, гейм мод жазамын да спектатор режиміне кірем, яғни наблюдатель режиміне кірем де біз қазір шахтаға түсетін боламыз. Міне достар, біз шахтаға түсіп жатыр и біз қараңыздар, нағараңыздар, андезиттардың ту андезит деппін ғой, мына қалай айтады, қайталатын. Қазір давайте мында түсейік. Так, гейм мод креатив. Так, қараңыздар достар, мына аметист па, аметисттардың өздерінің шахтада орны шықты. Көріп тұрғаныңыздай, баяғыда естеріңде болса, бұл аметисттар шахтада шықпайтын болды, яғни
яғни оларды тек қана жоғарыда кездестіруге болатын болды, а енді достар көріп тұрғаныңыздай олар шынымен де шахтада оларды кездестіруге болады, я достар, өте керемет. Сонымен қатар достар шахты өзгеріп кетті, қараңыздар достар шахты дейтін неше түрлі генерациялар пайда болды шахтада. Мына қараңыздар, бұл қараңыздар, мынандай шахтыны сіздер кездестірдіңіздер ме? Мына қараңыздар, үлкен шахта. И достар, мында вообще әртүрлі блоктар кездесетінін қараңыздар. Бұл дейтін банағы Politech дейме, Deep Slate дейме, міне солар, міне Deep Slate-тің блоктары, міне осы жақта кездеседі. Енді қараңыздар достар, мә реально бұл қызық. Давайте, блин, біз дым істей алмаймыз да әзірше, да? Давайте мына жақтан шығып кетейік. Сонымен қатар қараңыздар достар, мынандай қызық заттар қосқан, шақты өзгерген кәдімгідей достар, әдемілеген, и іші кәдімгідей реально қап-қараңғы, қорқынышты. И мына қараңыздар, міне аметистарды кездестіруге болады арасында. Мынандай блоктар шыққан достар, бұл не блок екен қазір давайте қарайықшы достар, маған қызық болып тұр. А достар, бұл жай ғана шөп сияқты бірдеңе. Қараңыздар достар, бұл шөптің аты қалай? Glow Lichen дейді, Lichen. Короче, осындай блоктар болады арасында, осындай шөп сияқты бірдеңелер. Міне достар, редстоундар. Иә, редстоундар міне осылай болып тұрады. Енді жарда қараңыздар қандай қызық болып тұр. Білмеймін достар, бұның бәрі алдағы уақытта өзгеріп кетуі мүмкін, бірақ әзірше міне осындай обновлениелер. Қараңыздар достар, бұл еще басқа блоктар, қараңдар достар, Deep Slate-тер толып атыр, қараңыздар достар, просто толып тұр олар. Давайте достар, шахтың ең астына түсейік. Мен ойымша ең астарында реально қызық нәрселер болу керек. Давайте достар, мына жаққа барып көрейік. Мына Endermander жүр, көріп тұрсыз ғой, шахта кәм кейін болып кетті. Енді в общем шахта реально қызықты болады достар, бірақ бұл шахта әлі дұрыстап жасалынған жоқ достар. Алдағы уақытта бұл шахтаны әлі одан сайын көркемдеу керек. Пока что тек басы достар, бұл тек қана басы. Міне достар, шахты бәрі толықтай, міне осындай ауысып кетті барлығы. Барлығы Deep Slate болып кетті достар, кәм барлығы Deep Slate болып кетті. Булыжниктарды табу қиын болады енді достар. Мен айтам, булыжниктар болады достар, просто енді Deep Slate болады, булыжник болады, барлығы бірге қараңыздар, араласып кеткен, қараңыздар, мына жерде булыжник камен, еще Deep Slate, короче, бір-бірімен араласып кеткен. И мен ойымша достар, бұл да жақсы сияқты, өйткені енді тек қана бұлыжиктар таппаймыз шахтың ішінде. Сонымен қатар осындай қызықты блоктарда қарауға болатын болады. Короче достар, шахта дейтін әлі дұрыс жасалмаған сияқты. Мен ойымша алдағы уақытта айтқанымдай оны жасайды. Әзірше давайте басқа заттарды қарайық, тағы да не бар екен достар. Мен тағы да қарап отырмын қандай заттар қосқанын. Әзірше особо көп зат қоспаған сияқты Майнкрафтқа. Көріп тұрғаныңыздай мен бағана көрсеткен заттар солар ең басты заттар сияқты, қалғандары ондай көп нәрсе әлі қосқан жоқ достар. Мен бұл заттарға уже обзор жасаған болатынмын. Бұл свечаларға, бұл медный блоктарға мен уже достар обзор жасадым алдыңғы видеоларда достар, естеріңде болса бір жетте түсірген кезде. Міне достар, вообще осындай дрипстоун блок дейтін бар. И мынандай достар, дрипстоун осындайлар ертең кездесетін болады шахтада, бірақ әзірше достар біз оларды көре алмаймыз шахтада, әлі разработчиктер әлі жасап жатыр. Сонымен қатар мынандай бір ведрос рыхлым снегом деген шығыпты. Білмеймін, қазір көрдім достар, баяғыдан бері бар шығар, білмеймін, қазір деген байқап отырмын. Қазір байқап отырмын достар, сіздер де қазір байқап отырған шығарсыздар деп ойлаймын. Мынаңарас мындай бар екен ғой, қайдан баяғыдан бері шықса білмеймін ол достар. сонымен қатар көріп тұрғаныңыздай бутылка меда бар, яғни біз дейтін енді медті іше аламыз, балдарды іше аламыз. Балды мына қараңыздар, түрлері бар енді бізде. Мынандай түрлері бар, но не Glow Berries дейді. Бұл достар походу ягода болу керек, егер де мен қателеспесем ягода болады бұл. И все достар, басқа ештеңе қоспаған сияқты да Майнкрафтқа. Егер де достар мен бірде ұмытып кетіп жатсам, қазір маған комментарий жазыңыздар. Өйткені достар, мен тек осы заттарды байқап отырмын қазір. Мен ешкімнің видеосын қараған жоқпын достар, жай өзімнің қазір көріп жатқан заттарымды айтып отырмын. Міне осындай заттар қосқан. Бұл заттарды білетін шығарсыздар. Бұл дейтін Skulk Sensor дейтін зат. Это бұл тоже как редстоун сияқты қолданатын болады алдағы уақыттарда. Бұл енді жаңа версияларында көреміз. Бір жетіде андай беспроводной не болады достар, бұл редстоун болады. В общем, қызық заттарды соғатын болады. Болашақта бұл затпен көреміз енді. Жақсы достар, онда осымен аяқтаймыз видеоны достар. Егер де видео кішкентай қысқа болып жатса кешірім өтінемін, өйткені шын айтсам бұл видеоға особо дайындалған жоқпын и дайындалатын уақыт болмай қалды достар, кешіріңіздер. Бірақ ең басты заттарды айттым мен сіздерге, қандай текстураларын ауыстырып тастапты железный блоктың, яғни железный руданың текстурасын ауыстырып тастапты. Редстоун, алмаз, барлығының да текстурасын ауыстырып тастаған. Не үшін екенін білмеймін достар, маған баяғы текстуралар ұнады, бірақ олар ауыстырып тастапты. И сол бір жағынан өкінішті даже шын айтсам. А бәлкім өкінішті де емес шығар, бәлкім үйреніп кететін шығармыз, оған да болашақта көреміз енді достар. Тағы не айтуға ұмытып кеттім мен. Бұл аметистовый блоктар сіздер туралы уже айттым, олар туралы сіздерге. Иә, олардың барлығын сіздер білетін шығарсыздар. Бұл аметистовый блоктарды олармен өлең шығаруға болады, ертең көрде тұрыңдар.
дерзкий, да, достар? Булин шыққан сияқты олады. В общем, давайте, достар, сен бірге онырлаған қалам. Кейсіз кенче. Сау олыңыздар.